Ерканат, сөз сенде. Рахмет, Наталья. Ассаламу алейкум. Аптаның басындағы айтулы ақпараттармен таныс болыңыздар. Қазір көретіндеріңіз. Жамбыл облысында 8 жастағы қыз баланы тірідей өртеп жіберді деген күдік ұсталды. Білем ғой өз қызымды, ол бірдеңе істеген алған ол. Марқұмның әкесі мен күдікті қалай таныс болған? Тірідей жанып кеткен қыз баланың жазығы не? Болмаса халықтың алдына беріп, менің қызымды қалай өртейді, солай өртеу керек болмағанды. Әлеуметтік жәрдемақыны алғысы келген қанша адамның құжаты кері қайтарылған. Әлеуметтік жәрдемақыда көз қысты бармақ басымен беріліп жатыр ма? Астында машинасы бар, тракторы бар, үйінің жағдайы бар, үйінің госактісі бар. Солар алды. Нұрсұлтандық аналардың билікке қояр соңғы талабы қандай? Бергісі келе ма, берсін, бергісі келмей ма, тоқтатсын. Оңтүстік Кореяның достығы осы ма? Қазақстандық келіншектерді Корей кеденшілері көгала қойдай қылып сабап жатыр деген азаматтар Сеулден информбюроға хабарласты. Тотал. Кореяға барған қазақстандықтардың еркектерін жеке, әйелдерін жеке қамаған кеденшілер тағын естеген. Оппозиционер Қосанов уақытша президент Тоқаевтың алдағы сайлаудағы салмақты жалғыз қарсыласы ма? Мен осы сөздер үшін сайлауға қатысып отырмын. Әміржан Қосановтың мүмкіндігі қандай? Оның бұл сайлаудағы көзірі не? Жамбыл облысында оқушы қызды қаскөйдің қалай өртегенін жақындары айтып берді. Сөздерінше, би үйірмесінен бүлдіршінде үйіне апарған адам. Қызға білген істеген болуы мүмкін. Кейін қапқа салып, қоқыс алаңында жағып жіберген. Қазір осы қылмысты жасат деген күдік келіккен бір адам ұсталды. Қаныпезер бұл әрекетке не үшін барған? 8 жастағы қыз бала түгі қалмай өртенгенше оның қарап тұрғаны рас па? Әріптесім Нұрадин Рақай сұмдық жағдайдың жай жапсарын ата-анасынан сұрақ көрген еді. Қара жамылған отбасы қайғыдан қан жұтқан. Әкесі қызының еркелігін еске алып, еріксіз көз жасын көл қылып тауысқан. Күдікке ілігіп ұсталған адам жауыздық әрекеттің желісін айтып беріпті. Әдей өлтіріп қойды бұрғыдарымен. Түтізді апарып тастаған сұйықтың жаңағы кросыйын, сумочкасын, безрука күсін алған үйінігі өртедім депті өзінің айтысы жаңағы ақымақты сыболыш айуан. Сөйтісі киімдерін өртегенде бензин алып қайтып барған. Сөйтіп ары қарай тағы барған бір 500 метр жерге сойықтан өртеген ары қарай дейді. Неге өртедім, не себептім десе, артынан із қалдырмау үшін де өртедім депті. Күдікті секем алмас үшін жанашырлық кейіппен іздеу жұмыстарына бірге атсалысқанын айтады. Бірақ бұл уақытта мәйітті қап ішінде салып қаңыраған үйге жасырып қойған жеткізген. Кейін адам аяғы азайған тұста қайтып барып от қойған дейді әкесі. Сондай ақ абайсызда сатыдан құлап өліп қалды дегеніне сенбейді. Аңдып, арбап, үйге апарып айуандық әрекет жасаған дейді. Қасындағы биші айтады, тәте деп, ой тәте келіп жүгіріп кетті дейді, сөйтіп отырып алды дейді бен себеткен. Қызым момын ол, дамашынды қыз ол, кішкентай қыз ол әлі. Білем ғой өз қызымды, ол бірдеңе істеген алған ол. Сөйтсе жау алыстан келмепті. Тәртіп сақшылары келесі көшедегі 37 жастағы азаматты қолға түсірді. Аруайда артына мінгестірген күйі көшеде жүргені бейнекамераның біріне түсіп қалған. 45 минуттан соң кері қайтқаны анық көрінген. Өкіншісі бұл кезде аруайдың денесі қолындағы қапта болған. Бауыр еті баласынан айырылған ана жауызды қатаң жазалауды талап етеді. Сондай ақ соттың жабық емес ашық өтуін өтінеді. Түрмеден өмір бақи шықпасын, болмаса ату жазасына беру, болмаса халықтың алдына беріп, менің қызымды қалай өртейді, солай өртеу керек болмағанды. Не істеп қойса жаба, мен қызымды өртеп тастайтындай айуан. Сот жабық түрде өтеді дейді, мен соттың ашық түрде өткенін қалаймын. Қазір қамауға алынған күдіктінің үйін полицейлер күн-түні күзетіп тұр. Айта кетейік, қыз баланы қорлап өлтірген азаматтың жүйке жүйесінде ауытқуы бар айтылып қалды. Аруайдың ата-анасы бұл жауаптан жалтараудың амалы болмаса екен деп тілейді. Ал басты күдіктінің келіншегі жұбайының бұл әрекетке барды дегеніне сенгісі жоқ. Мен өзім таңғалып тұрмын да соң.
Отасхандарына 5 жыл болған бұл азаматша сол күні жарының жарытып, жағашпағанын айтады. Айта кетейік, марқұм Аруайдың сол жақ бас бөлігінің жарылғаны анықталды. Нұрайдын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информ бюро, Жамбыл облысы. Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей тапсырмасымен қолға алынған 21 000 теңге беріледі деген сәуірдің аяқталуына бірақ күн қалды. Ал Нұрсұлтан қаласының көп балалы аналары әлі құжаттарын тапсыра алмай, мінекей жүгіріп жүр. Бір ғана куәлікпен беріледі деп дабырлатқандар жайына қалып, құшақ-құшақ құжат сұратып әлекке салғаны өз алдына, аналар әкімдіктер алдында сағаттап кезек күтеді екен. Сағат 6:30-дан бері осы жерде отырмын. Қаншама адам отыр, мына жерде күтіп отыр, қабылдап отқан бір адам дұрыс емес қой. 8 бала мен ештеңе де нете алмадым. Мен шаршап кеттім. 1-2 ай болған шығар жүгіріп жүрдім. Нұрсұлтандағы бір ғана Алматы ауданы әкіміндегі жағдай бұл. Кейбірі тіпті сәуір басталғалы өтінішін өткізе алмай жүр екен. 1504 теңгеге қанағат етіп отырдық. Өздері көтерді, 21 000 аласыздар деп. Енді сол 21 000 теңгені ұрыспай, төбелеспей жағдай нашар отбасыларына берсін. Бергісі келе ма, берсін, бергісі келмей ма, тоқтатсын. Алматы ауданы әкімдігінің өкілдері құжат қабылдау басталғалы бері осындай қарбалас екенін жоққа шығармады. Бүгіннің өзінде 70-ден астам адам осы талонмен отыр қазір. Әрқайсысының өзінің уақыттары бар, оны тосып, тосып отыратын, бұл жерде керек емес, талонды алсын да түсінген келетіндер бар. 70-ші адам ол бәрібір кеш жақын келеді. Шенеуніктер азаматтардың өздерін кінәласа, халық елбасының сөзін елемей, қисынсыз кедергі келтіріп отыр деп ашынады. Бір куәлікпен бәрін шешесіз дегенде, ол кезде конечно біз қуандық. Ал қазір болса, ананы алып кел, мынаны алып кел дейсің, әкелесің. Лесбі өзіміз тездет өтіп кету үшін, бірақ ол да оңшы тайлы шешім беріп атқан жоқ. Нұрсұлтан қаласының тек Алматы ауданының өзінде атаулы әлеуметтік көмек алуға 1200-дей өтініш түскен. Бүгінгі таңда оның 300-ден астамына ғана жәрдемақы беру мақұлданыпты. Яғни қалған 900-дей осылай шарқырып жүр. Ал Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі бас қаланың бір ғана ауданындағы бұл ахуалдан бейхабар болса керек. Қазақстан бойынша аз адамның ғана өтінішін кері қайтардық деп мәлімдеді. 2000-дай кері қайтарылды, жаңаған құжаттар дұрыс емес, табыстар аз күн оларды кері қайтарылды. Қалғандар қазіргі таңда біз 114 000 құжаттың барлығын қабылдадық, комиссияның шешімі бар, соларға қазір атаулы әлеуметтік көмек төленіп жатыр. Бірақ біздер әлі жүрміз, бала ауру баламен, инвалидтігімізбен міне жүгіріп жүрміз. Сонда кім алып жатыр, міне үнке қарапайымдылар, үнке шырылдап жүрген, бәрі осы жерде үйі жоқ, квартирада жүргенде бәрі. Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, атаулы әлеуметтік көмек алады делінген 830 000-нан астам адамның жартысынан көбіне жәрдемақы беру туралы шешім шығыпты. Ал қалған азаматтар комиссия өз кесімін айтқан соң әр балаға тиесілі 20 789 теңгені алады деп отыр. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информ бюро, Нұрсұлтан. Өткенде Ақжол партиясы атынан президенттік үміткер ретінде шыққан жалғыз әйел Дания Есіпбаева емтиханды бетін сипап бисмилла деп бастаса, бұл жол оппозиция кандидаты Әміржан Қосанов 7 сан ырымдап келді. Ырымшыл үміткер тіпті ойланбастан кітаптың 7-ші парағын ашып оқып беріпті. Үміткер бүгін мемлекеттік тілден сынақ тапсырып, одан жақсы деген баға алып шықты. Үміткер ретінде 7-ші болып тіркелген Әміржан Қосанов ырымдап 7-ші билетті таңдап алғанын айтады. Тақырыпқа сай шығарманы 35 минутта жазып берген. Қадыр Мырзалимен 3 жыл көрші болдым деген үміткер мәнерлеп оқуға ақын ағасының кітабын таңдаған. Оның да 7-ші бетін ашып үзінді оқып беріпті. Ал қол жинауға 2 аптадай уақыт қалса да үміткер халықтың қолдауын қазірден сезіп жүрмін дейді. Қол жинау оңай емес, ол уақыт тығыз екенін айттық, бірақ енді шешінген судан тайын бастайды. Осы сенің шыққаныңа қуанам, мен бір зейнетақымды, бір айлығымды саған берем деп сондай сөздер бар. Сосын студенттер бар, аға 10 шақты жігіт жиналып отырмыз, 2-3 мыңнан жинасақ 21 000 теңге болады екен, қайда алып барамыз дейді. Мен осы сөздер үшін сайлауға қатысып отырмын. Атырауда көп қабатты үйдің терезесінен апалы сіңлілі 2 бала құлап кетіп, біреуі мерт болды. Ал жансақтау бөліміне түскен екіншісінің жарақаты жеңілдірек болды дейді дәрігерлер.
Қайғылы оқиға қаладағы Лесхозық шамауданында болған. Балалар 4-ші қабаттың терезесінен құлап кетіпті. Дәргерлер облыстық аурухананың жансақтау бөліміне бүлдіршіндердің өте ауыр күйде жеткізілгендерін айтады. 5 жастағы қыз бала есін жимастан жар сағатқа жетпей көз жұмыпты. Ал 4 жасар сіңлісін дәргерлер аман алып қалды. Сәби бас ми жарақатын алған, иықтары сынған. Дегенмен қазір денсаулығы бір қалыпты, дейді облыстық балалар ауруханасының дәргерлері. Уже в коме поступила. Ауыр күйде жеткен 5 жасар қыз бала 1,5 сағаттан кейін жансақтау бөлімінде есін жимастан қайтыс болды. Оның жарақаты өте ауыр, миы шайқалған, ішкі құрылыстары зақымданған, қолдары мен иықтары сынған. Сәбиге ем мүлде көмектеспеді. Екінші балақайдың жарақаты жеңілірек болды. Бірнеше күн бойы ем қабылдады. Денсаулығы бір қалыпты болғандықтан қазір үйге шығардық. Оңтүстік Корея басшысы Қазақстанға келіп кеткелі бір апта өтпей жатып, Корея жерінде түсініксіз жайтке тап болдық деген жерлестеріміз үшінші Сеулден біздің информбюроға хабарласты. Қазақстаннан барған 50 шақты отандасымыз дәл қазір Сеул әуежайының жертөлесінде қамауда отырмыз дейді. Бізбен байланысқан жолаушылардың бірі әуежай қызметкерлерінің түрлі қысыммен жертөледегі нашар жағдайды баяндап берді. Жататын жерде жоқ. Беріп атқан тамақтарда жоқ мұн. Мұны қалай қинаватыр Қазақстанды ойшым селамайтынын. Мұны. Жолаушылардың айтуынша, Кореяға ұшып барып қапасқа түскендерге аудармашы берілмеген, не себеп тұстағандарында айтпаған 50-дей Қазақстан азаматының кейбірі демалуға барса, енді біреулері жұмыстеу мақсатында кеткен көрінді. Тіпті қонақ үйлерінде алдын ала брондап қойыпты. Жолаушылар жіберген видеолардың бірінде бір бой жеткенді қамап қойғаны оның айғайлаған, жылаған даусы анық естілді. Бізбен байланысқан турист оны полицейлер алып кетті дейді. Ал Қазақстанның сыртқы істер министрлігі әуежайға консулды жіберетінін хабарлады. Ақмола облысында алтын жинаймыз деп шахтаға түскен екі адам мерт болды. Оқиға Бестөбе ауылында Қазақ алтын компаниясына тиесілі кен ошағында болған. Төтенше жағдай қызметінің әлметінше жер астына түскен азаматтар үгіндінің астында қалып қойған. Біреуі 47 жастағы Бестөбе ауылының тұрғыны, ал екіншісі 42 жаста. Павлодар облысы Ертіс ауданының тұрғыны. Апат болған жерде жарақат алған тағы бір азамат ауруханаға жеткізілген. Жағдай орташа деңгейде, дейді дәрігерлер. Они являются, значит, не сотрудниками. Бұл азаматтар компанияның қызметкерлері емес, шахтаға заңсыз түскен. Полиция мамандары тергеу жүргізіп жатыр. Қазақстандық полицейлер адамдарды суицидтен аман алып қалу үшін өз бастарын бәйгеге тігіп жүр. Атырауда көпірден секірген қызды құтқарам деп 24 жастағы полиция қызметкері Шалқар Ақымғалиевтің мерт болған әлі ұмыта қойған жоқпыз. Бұл жолы Семейде Ертіске секірген 60 жастағы әйелді полицей ажалдан арашылап қалды. Тастай суық өзенге түсіп, өзгенің өмірін құтқарам деп өз басын қатерге тіккен 22 жастағы Аслан Бегаділов. Ол қатты ағынмен су бетінде қалқып кетіп бара жатқан әйелдің жан ұшыра көмек сұрағанын естігенде қарап тұра алмағанын айтады. Аслан ағыспен арпалысып, әйелді жағаға айналасы 3-4 минуттарда алып шыққан екен. Құтқару барысында еш қиындықпен кедергі болмағанын айтады. Тіпті істеген ерлігін батырлыққа баламаймын деген азаматтың қызметте жүргеніне 9 ай болды. Аслан отбасындағы жалғыз ұл. Анасы осы оқиғаны естігенде ұрысқанын да жасырмады. Как бы я не считаю это, я думаю, это то, что сделал правильно. Не считаю себя героем просто. Мен қалай болғанда да дұрыс жасадым. Ол үшін өзімді батырда санамаймын. Мен өз адамгершілік міндетімді атқардым. Түркістан облысының Қазығұрт ауданында жарық жүргізіп жатқан мердігер компания жұмысшысының салғырттығынан 23 ауылға өтетін газ құбыры жарылып кетті. Бағана орнату үшін жерді бұрғылаған мекеме жер асты өткен құбырды байқамай қалыпты. Соның кесірінен бұрғы үлкен құбырды тесіп өтіп, газ әуеге атқылаған. Салғырттық салдарынан кешелі бері ауданның бүтіндей 23 ауылы көгілдір отынсыз отыр. Жарық тартушы мердігердің бұрғылаушы тесіп өткен үлкен құбырдан атқылаған газ алдымен аспанға шығып, әпсетте ауылға тарап үлгерген. Кесірінен 2810 үй, 17 түрлі кәсіпорын мен мекеме сұйық отынсыз қалған. Ешқандай түсіндіру жұмыстар жүргізілген жоқ. Не үшін өшкенін де білмейміз, себебін де білмейміз. Шайды тоққа қойып жатырмыз. Тамақты кеше далаға істедік от жағып.
Газ мекемесіндегілер 11 шақырым құбырға залал келгенін айтты. Арнайы мамандар шығын есептеп, кінәлі тарапқа ұсынады деді. Ал кесілген құбырды жалғау жұмыстарының өзі шамамен 650 мың теңге дейді. Мамандар жер асты құбырды зерттемеген мердігерді кінәлап отыр. Осы жерден газопровод өтіп жатыр деп біздің представительдер көрсету керек. Онда жұмыс атқармаған, үшіншіден бұлар демалыс күні жұмыс атқарылған. Ал жерді бұрғылайым деп 23 ауылдың халқын газдан айырған кінәлі компания шығынды өтеуден қашпайтынын айтады. Құбырды білмей қалғанын әкімдік ұсынған жоба сызбасында газ орны көрсетілмегенінен деп отыр. Яғни орысша айтқанда столын табанын бұрғылап жатқан кезде болған жағдай ғой. Толық өтейміз, кеткен шығын толық өтеп береміз. Әкімдік тапа түсірілімде газ құбырының белгілері болмағанын мойындады. Ал көгілдір отыннан қағылғандар аз уақыт сабыр сақтаса, ертең газ беруге күш саламыз деп сендірді. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информ бюро, Түркістан облысы. Тікелей эфирде Информ бюро. Қазақстан атынан олимпиадаға қатысып, бірақ допинг дауына іліккен жүлдегер спортшылар медальдерін қайтармай жатыр екен. Халықаралық олимпиада комитетінің талабы бойынша олардың жүлдесі өзге спортшыға табысталуы тиіс. Енді еліміздің олимпиада комитеті сол спортшылардың кейбірін таппай жатыр. Дауға ілінген Илья Ильин, Зульфия Чиншанло, Алмаз Өтешов сияқты кейбір зілтеміршілер жүлдесін өзгелерден бұрын қайтарып берген. Бірақ олимпиада кезінде мерей үстем болып, кейіннен ұятқа қалған спортшылар түрлі сылтаумен медальдерін қайтарып жатыр. Олардың арасында Майя Манеза, Светлана Подобедова, Әсет Мәмбетов, Таймураз Тигиевтер жүлделерін тапсырмапты. Енді комитет спорт федерациялары арқылы жеңімпаздарды іздестіріп жатыр. Халықаралық олимпиадалық комитет бірінші кезекте біз сайттан аласыз. Біреу көшкен кезде бір жерде жоғалтып алған екен, оны табылмай жатыр. Кейбіреу тіпті байланысқа шығып кетті, өйткені қазір енді олар спорттық мансабын жалғастырып жатқан жоқ. Қазір олар спорттан кетті, кейбіреуін табу мүмкін емес. Көп жағдайлар бар. Енді біз сол халықаралық олимпиадалық комитеттің енді талаптарын, сұраныстарын орындау үшін осы бағытта жұмыс атқарып жатырмыз. Кастинг компаниясы Қарағанды облысы Жәрем ауылының халқына баға жетпес сый жасап, жаңа мешіт тартып етті. Қасиетті Рамазан айына бірер күн қалғанда мыңдаған мұсылманның игілігіне берілген Алла үйінің іргесі тура осыдан 2 жыл бұрын құрбан айтта қаланған екен. Есігін айқара ашқан мешіт тек Жәйрем ауылының ғана емес, бүкіл ауданның ең көрнекті орындарының біріне айналары сөзсіз. Өйткені 2 күмбезді сәулетті ғимараттың тамсанар тұстары көп. Алла үйі қасын компаниялар тобына кіретін Жәйрем кен байыту комбинатының қаржылай қолдауымен бой көтеріп, Рамазан айының алдында халық игілігіне берілді. Жаңа үлгідегі, жаңа ыңғайдағы салынған мешіт, бұл мешітте мұсылман қауымға деген керек шара жасауға бар жақсылық жасалған. Нұрасымен бірге биіктігі 32 метр болатын мешітке бір мезетте бірден 320 адам сияды. Жаңа мешіттің еденіне арнайы жылыту құрылғысы орнатылған, және заманауи желдеткіш жүйесімен жабдықталған. Ғимарат жанында ас беру үшін арнайы асхана мен дәрет алатын орында қарастырылыпты. Мұсылмандар үйінің маңы да абаттандырылып, алғашқы күні 50 жас көшет отырғызылды. Дұға қылатын орын, біз осындай бір үлкен ғылым алатын орын, міне бүгін осындай сәулетті де үлкен осындай ғимаратты Алла бізге нәсіп етті. Мешіттің салтанатты ашылу рәсімінен соң бас имам намаз оқыды. Сондай-ақ нағыз мерекеге айналған күні халыққа ас беріліп, жаңа мешітте алғашқы неке қию және тұсаукесер рәсімдер өтті. Қазсын Қазақстандағы барлық дәстүрлі дінді теңдей қолдайтындарын айтады. Бұған дейін компания Өскеменде Алтай халифалар облыстық мешіті мен Андреев кафедралды шіркеуі мен ғибадатханасының салынуына атсалысқан еді. Лимар Салих, Информбюро, Қарағанды облысы. Мега Алматы сауда ойын сауық орталығы еліміздегі ең ірі кинотеатрдың тұсауын кесті. 15 кинозалдан тұратын Чаплин синемес талғампаз көрерменнің кез келген қалауын қанағаттандыруға бар. Жайлы орындар, екінші қабатта орналасқан VIP бөлмелер, балалар кинозалы, супермаркет пен ресторан барлығы келушілердің жайлылығы үшін және фильмдерді рахаттанып көруіне арналыпты. Қонақтардың қошеметімен қызыл лента кесілген соң келушілер жаңа кинотеатрды көруге ағылды. Жарқыраған жаңа залдар, былғарымен қапталған жайлы орындар, жаңа технологиялы алып экрандар киносүйер қауымды бей жай қалдырмады. Торгово-развлекательный центр Мега Алмата.
Мегалматы сауда ойын сауық орталық кезінде ең үлкен әрі ең инновациялық кинотеатр ашқан болатын. Содан бері 13 жыл өтті, біз қайта Қазақстандағы ең ірі заманауи кинотеатрдың тұсауын кездік. Оған 5 миллиард теңге қаражат инвестиция жасадық. Кинотеатр ауқымымен ғана емес, түрлі қызметке қол жетімдік мен де қуанты. Кірген бетте орналасқан киносупермаркетте тағамның түр түрі самсып тұр. Ал ерекше жайлы VIP орындарда рестораннан ыстық тамаққа тапсырыс беріп, киноны астанып отырып көруге де рұқсат. Орындары жақсы, креслоның барлығы өте ыңғайлы. VIP зоналарын көрді, ковролар әдемі, вообще сам дизайнның өзі өте әдемі. Сыйымдылығы 2000 адамға арналған кинотеатрдың балаларға арналған кинозалы да бар. Оны үлкендер де қызық көріп жатты. Все больше и больше. Кинотеатрға келушілер қатары жыл сайын өсіп жатыр. Фильмдерге қызығушылық басым. Біз сияқты отандық режиссерлердің өз туындыларын көрерменге үлкен экран арқылы ұсынғаны қуаныш. Келушілер көңілін табу үшін аянбаған Мегалмата ұжымы бізге бір келген адам тұрақты қонағымызға айналады деп сеніп отыр. Жанар Шолтаева, Рената Бұлхайыров, Информбюро, Алматы. Жасыл желекке оранған Алматы облысында субұрқақтар маусым ашылды. Бұдан былай, жыл сайын сәуірдің соңғы жексенбісі дәстүрлі түрде фонтандар фестиваль деп аталып, субұрқақтар салтанатты түрде іске қосылады. Фонтандардың әдемілігі сонша субұрқақтарды қызықтауға 15 мыңнан астам халық жиналыпты. Талдықорғанда әсем әуендердің ырғағымен түрлі түске бөлінетін субұрқақ маусымы осылай сән салтанатпен ашылды. Жетісудың жеті өзенін суреттейтін бұл фонтандардың әрқайсысы ерекше. Субұрқақтың ішінде адам өзі жүре алады. Дәлі сияқты мына фонтанның астынан өтсе су тимейді. Мына біздің Талдықорған қаламызда мынандай фонтан ашылуына келгенбіз. Өте керемет көңіл күйдеміз. Бала шаға немерелеріміздің бәрін алып келгенбіз. Керемет, енді көңілді өте тамаша. Субұрқақтар маусымының ашылуы үшті форматтағы лазерлік шоумен ерекшеленді. Ал жергілікті және елге танымал эстрада жұлдыздары қала тұрғындары мен қонақтарына бірнеше сағаттық концерт қойып берді. Бүгінгі біздің үлкен шараға 15 мыңнан асық халық жиналып отыр. Жылда сәуірдің соңғы жексенбісінде Талдықорған қаласында осы субұрқақтардың ашылуы болады. Жылда бұны традицияға айналдырамыз. Бұны Аман Қабасұлы облыс әкімі біздің алдымызға осындай үлкен тапсырма қойып отыр. Әсем әуендердің ырғағымен билейтін субұрқақтарды күзге дейін тамашалауға болады. Ұйымдастырушылар Талдықорғандағы фонтандар болашақта әлемге танымал болады деген сенімде. Басты мақсат жетісу жерінің інжу маржандарын насихаттап, тұмса табиғатын төрткіл дүниеге таныту. Самал Қабышева, Степан Мирешко, Информбюро, Талдықорған. Информбюроның WhatsApp-тағы нөмірі 8-777-331-31-31 екенін естеріңізге саламын. Бүгінгі ақпараттар легосындай, онымен өздеріңіз таныстырған әріптесім Наталья Райм және Ерғанат Көпжасар көк аспанның астында көп жасайық. Таким был информационный понедельник. Берегите себя.